Байқау ережесіне сай сайысқа тек ұстаздар ғана қатысады. Талап та жоғары. Сахна сыртында тұрған қатысушылардың қобалжып тұрғаны байқалады. Әсем Бахитова Исатай ауданынан арнайы келген. Қатысушылардың ішіндегі ең үлкені болған соң жауапкершілік те екі есе дейді. Дарын жанып тұрған жалын дейді ғой атам қазақ. Әр адамның бойында өз дарыны, өз таланты болады. Сол дарынын шыңдауға осындай байқаулар өте ерекше орны бар. Бүгінгі таңда Ғарекеңнің атындағы бірінші облыстық байқауға осы қатысушы болып келіп жатырмын. Исатай ауданы Ақсу селосынан. Өзім музыка мектебінде ұстазбын. Осы конкурста 17-45 жас аралығында қатысушылар қатысып жатыр. Соның ішіндегі ең үлкені мен, жасым 45-те. Қазіргі таңда осы сахнада бүгін өзімнің оқушыларыммен, оқушыларымның оқушысы, немерелеріммен деп айтуға болады, солармен бірге шығып жатырмын. Енді өнерден қол үзіп ұстаз болып 23 жылдың үстінде отырып қалдық. Енді сондықтан өзімізді өзіміз шыңдап, дайындап осы байқауға қатысуға ниет етіп келіп қалып отырмыз. Ән ол өлмейтін мұра. Ғарифолла Құрманғалиев қазақ ән мәдениет тарихында айрықша орын алған дарынның бірі. Әншілік өнері кең диапазонымен, күрделі ырғақ иірімдерімен ерекшеленіп тұрады. Оның ұлтына берген қисапсыз дүниелері ұрпақтан ұрпаққа жетері даусыз. Сондықтан мұндай байқаулардың маңызы зор дейді ұйымдастырушылар. Дәстүрлі ән кешегі Сал Мұхиттың жындастың жалғастырушысы кейінгі артына мол ара қалдырған Ғарифолла Құрманғалиевтің 115 жылдығына байланысты алаштың әнін ұздырған үлкен бірінші облыстық байқауы болып жатыр. Біздің енді жалпы мақсатымыз сахнадан көрінбей кезінде сол дәстүрлі әннің өрнегін алып кейінгіге мынау саз мектептерінде дәріс беріп жатқан мамандардың солардың деңгейін байқап облысымызда қандай қандай әншілеріміз бар екен соларды бір байқап көрейік алғашқы өткізіп жатқанымыз. Шара соңы гала концертпен қорытындыланды. Аслан Мәлік, Нұргүл Сағындық, Қызы Тілек, Қабыл Ғұмар, жаңалық қызметі.